Otur. Апаңа неге айттың? Нені? Арамыздағы бүкіл мәселені тізіп айтып беріпсің ғой сен, Күлсім. Жаңа жол бойы миымды ашытты әбден. Өзімді әрең ұстадым, жарылып кете жаздадым. Ойбай, не айтыппын сонша? Не айтыппын дейді ғой. Көлік алғанда сенен ақша алғанымды, одан несие алғанымды, бәрін қыдым қалдырмай тізіп-тізіп айтып беріпсің. Мен айтқан жоқпын. Өтірік айтпа. Кеше осы жерде екеуіңді сөйлесіп отырғандарыңды мен өтіп бара жатып естіп қалдым. Иә, айттым. Несие алғаның, ақшаны құртқаның өтірік пе? Мен сені ыңғайсызданама десем, ұят жоқ екен ғой сенде, а, Гүлсім? Онда жүрейік елдің бәріне жария етіп, айғайлап аттан салып, біздің арамызда мұндай болып жатыр, біздің арамызда сондай болып жатыр деп. Сен менің көңілімді қалдырдың, Гүлсім. Шық жүгір бар. Көзіме көрінбеші мен. Қайрат, не айтып тұрғанын білесің бе? Намысымды қойрам. Еркектің намысын таптап қарашы деп жүрдім. Ақымақ!